Ғылым Алланың бір сипаты, ол хақиқат дейді Абай атамыз. Ал Әл-Фараби бабамыз тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп тәрбиені білімнен бұрын қояды. Бұл орайда біздің білім ғылым саласында жүрген әкелеріміз не дер екен? Армысыздар Жетісу арнасында әкелердің әңгімесі. Біздің бүгінгі қонағымыз Жетісу университетінің ректоры, география ғылымдарының докторы, профессор Баймырзаев Қуат Маратұлы. Қош келдіңіз. Рахмет. Қуат Маратұлы, әкенің ұрпақ алдындағы негізгі міндеті оларды асырап бағып қағумен қатар дұрыс тәрбие, дұрыс білімге үйрету. Жалпы қазіргі кезде мына Жетісу университетіне келіп жатқан білімгерлердің білім талабына көңіліңіз тола ма? Қазір мына заман талабына келетін болсақ, көп өзгерістер енгізіп жатыр. Өздеріңде білесіңдер. Үлкен қоғамда да көрініп жатыр оның бәрі. Бірақ осы қоғамда жүрген адамзаттың тәрбиеде қандай құндылығы бар? Соны айту керек. Өйткені өздерің білесіңдер, әр әкенің қолынан келе бермейді тәрбие. Өйткені әр лауазымнан әр лауазымды алсаң да әкенің тәрбиесі бұл үлкен жол. Өйткені лауазымда жүрген адамдардың көбісі осындай тәрбие бере алмайды. Сондықтан бұл күрделі сұрақ деп айтуға болады. Қуат Маратұлы Баймырзаев, Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің ректоры, география ғылымдарының докторы, профессор, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері, Ыбырай Алтынсарин атындағы Қазақ білім академиясының академигі, Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері, екі монографияның, үш оқу құралының, екі оқулықтың және 80-нен аса ғылыми мақалалардың авторы. Оны біріншіден айтып отырған себебім, әкенің тәрбиесі бұл сол баланың келешекте болашақта сол семьяға жалғасы. Тәрбие қалай алады мына өзінің ортасынан, семьясынан, ол ары қарай сол тәрбиені ары өзінің ұрпағына ары қарай жалғастырады. Сондықтан да фундаменттің жатқаны ол семьядағы тәрбие болу керек. Қоғам тәрбиелемейді адамды, семья тәрбиелейді. Қоғам өзгерістер енгізеді, сол қоғамға олар кіреді. Сол өзгеріске, сол өзгерісті игере алады. Ал тәрбие бұл семьядан басталады. Сондықтан да біздің мына педагог ретінде айтатыным, мына жұмыс бабымен жүргенде көп біздің жас жігіттер мен қыздарды көребіз. Осы оқуға келеді Жетісу университетіне. Сонда әр қайсының психологиясы, әр қайсының жаңағы өмірге деген көзқарасы әртүрлі болады олардың. Бірақ алға қойған мақсаттары олардың білім алу қазір. Сол білім алып, сол алған білімін ары қарай жалғастырсам деген үмітпен бізге университетке келеді. Бірақ сол алған білімі сол тәрбиесімен сәйкес келе ме, келмей ме? Мәселе сонда. Өйткені тәрбиесіз білім ол ешқашан адамға жақсылыққа алып келмейді, жақсылық бағыт бере алмайды. Сондықтан бірінші жақсы тәрбие болу керек. Тәрбиенің арқасында ары қарай білімді де алады. Өйткені тәрбие деген білім. Тәрбиелі адам кейін білімді де жақсы болады. Ал талапкерлердің осы ретте сіздердің үддеден қаншалықты шығып жатыр? Тәрбие тұрғысынан, немесе мына мектепте алған орта білім тұрғысынан. Енді былай пайызға алатын болсақ әртүрлі болып келеді. Өйткені әр семьяның тәрбиесі әртүрлі болады. Өйткені бізде өзіміз Совет одағындағы тәрбиені де көрдік, қазіргі бағытты да көріп жатырмыз, соның айырмашылықтары қандай бар екенін. Өнген сол кездегі біздің әке шешелеріміздің тәрбиесі, қазіргі ата-аналардың тәрбиесімен айырмашылық екі түрлі болып келіп отыр. Дәл осы жерде енді Қуат Маратұлы, осы жерде білеміз сіздің тәрбиелеп отырған үш балаңыз бар. Сіздің көрген тәрбие мен сіздің сол балаларға беріп жатқан тәрбиенің арасында айырмашылық бар ма? Айырмашылық бар. Мына айырмашылықтары мына қоғамның өзгерісі. Мысалы, біз өзіміз әкебізден көрген тәрбиені өзіміздің балаларымызға, қыздарымызға береміз. Ол тәрбие өзіміздің жаңағы семьяның ішіндегі тәрбие, тектік тәрбие, одан кейін барып мына адамзаттық болу, адамгершіліктік тәрбие сол бағытта тәрбиелер. Одан кейін барып қоғамдағы өзінің орнын табуы, одан кейін барып өзінің мәртебесін қалай көтере алатын сол бағытта
бере алабыз биз тәрбиені. Осындай болып алам. Бізге де әкешіміз осылай үйретіп еді, осыны көрсетіп еді деп. Біз сендерге көрсетіп жатқан тәрбие бізде осы деп. Ары қарай осыны жалғастыратын өздеріңсіңдер деп. Сондықтан да қазіргі заманда қарап отырсам, біздің жастар мына батысқа, басқа мемлекеттің жаңағы жастарына қарап, сойқа кішкене ұмтылып, соларға құсас болғымыз келеді дейді. Елік дейді. Ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Әр ұлттың өзінің ұлттық тәрбиесі болу керек. Сондықтан да сол өзіміздің ұлттың ұлттық тәрбиесін сақтауымыз керек. Сонда ғана біздің мына жастарымыз кейін қай жерде жүрсе де, қай мемлекетке барса да жұмыс істесе де, шетелге шығып жұмыс істесе де, өзінің ұлтының тәрбиесі көрсете білетін болса, біздің ұлттың тәрбиесін басқа мемлекеттерде көріп, жақсы жағын ала бастайды. Сондықтан да біздің ол Қазақстанның ұлттық тәрбиесінің бір бренді болу керек өзінің. Сондықтан оның бәрі осы біздің әке-шешеміздің тәрбиесінен шығады. Қазақ айтады, жақсы маманнан бұрын жақсы адам бол дейді. Бұның барлығы отбасындағы тәрбиеден басталады. Жақсы адам болып қалыптасуы. Ал қазіргі кезде мынау қазіргі әкелер өзінің мойнына артылған міндеттерін қалай орындап жүр деп ойлайсыз? Енді шынын айтқанда қазіргі енді заманның талабына көбісі осы семьямда қалай тамағым тауып берсем, қалай мына балаларыма киім дерін тауып берсем, қалай осы үйімді жаңағы жақсылатып, жана қойып, кішкене ел сықылды өмір сүрсем деген талаптар бірінші алдыңға қойып жатты. Ол қоғамның талабы болып кетті қазір, қарап отырсаңдар. Сондықтан да мен ойлаймын, кейбіреулері соның артынан жүгіріп, жаңағы дүние табудың артынан жүгіріп, осы балаларының тәрбиесін кішкене ұмытып кетеді. Одан кейін барып кейін баласы есейіп, басқа бағытқа кетіп қалып, жұмыстары дұрыс жүрмей жатқанда ол ұрса бастайды. Неге өйтесің? Мен саған бәрін жасап беріп жатырмын, ананы жасап беріп жатырмын деп. А бірақ оның бәрін жасап беріп жатқанда бағыт берген жоқ қой. Тәрбиесіз қалды. Бағыт бере алмады ғой. Көре алмады, уақыты болмады. Сол проблема ғой қазір бізде. Сондықтан да мен де осы жұмыс бабында көп жүреміз. Қазір енді қыз бен ол үлкен өздерінің семьялары бар. Қызым енді өзі жеке тұрады, а кішкентай қызым өзімен бірге. Сонда уақытым болғанда күнде бір 15-20 минут сөйлесем. Мектепте жағдайларың қалай болып жатыр, не айтып жатыр, өзің қалай көзқарасың бар деп біліп отыру керек. Жас кезінен жаңа қалай өсіп келе жатыр, көзқарасы қалай оның келе жатыр, соны біліп отыруым керек. Сондықтан да мен араласып, жаңағы сөйлесіп біліп отырамын қалай деп. Кейбір кезде өзі сөйлескенде сұрақ қояды. Папа, былай былай болып жатыр, былай болса қалай болады деп. Мен өзім осындай көзқарасым бар дейді. Сонда әкенің көзқарасын білгісі келіп отырады. Сонда әке өзінің көзқарасын, бағытын жаңағы балаларға беріп отыру керек. Сол үшін күнде күн ара болса да мына балалармен сөйлесіп тұрып, балалардың жағдайын біліп, көзқарасын біліп, қалай қандай бағытта білім алып жатыр, келешекте қай бағытта білім алғысы келетінін, ол дұрыс бағыт па, дұрыс бағыт емес па, соны біз кішкене күрделі түрде өзгерістерін енгізіп отыруымыз керек. Өйткені кейін оның жаңағы қазір айтады, көбісі балалардың жаңағы көзқарастары қай мамандықта грант көп, қай мамандыққа түсе алам, соған барсам ба деп ойлайды. Ол дұрыс ой емес. Енді ол келешекте мен осы мамандықты алсам, келешекте мен жұмыс таба алам, келешекте осы маған жақсы бір бағытымды қамтитын менің өз мамандығым болады, жолым болады деп бағытты болу керек. Сонда ғана, қазір қарап отырсаңдар, көбісі сол көзқарастарын өзгертіп, келешекте мен мынаны бітірсем, жұмыстар осылай осылай табылады, мына бағытта істей аламын, кейін өзімнің жаңағы деңгейімді көтере алсам, мына аяққа ауысуыма болады, мына бағытта жұмыс істеуіме болады деп. Жоқ, мына мемлекеттік гранттарда сол болашақта қажет болатын мамандықтарға көбірек бөлінетін шығар негізінде. Сондықтан да мына біздің мемлекеттің мақсаты да біздің экономикамыздың жаңағы даму бағытындағы қандай мамандықтар керек екенін өздері белгілеу керек.
Önen kiyin barıp bizden jastar. Sol bağıtta 15 yıldan kiyin, 10 yıldan kiyin bizden ekonomikası kay bağıtta ösedi, örkendeydi. Sol bağıtta osınday mamandar kerek bolat dep oylanıp oturu kerek. Sol mısalı 5 yıldan kiyin bitirgende, 4 yıldan kiyin bitirgende kay mamandıktar bizde kerek bolup turat. Мына экономика саласында. Сонда мен өзүмдүн орнун сонда таба аламын деп сол максатта түшүү керек болот. Энди Жетисуу арнасынын көрүрмөндөрүнө Жетисуу университетинин башчысы ретинде болашакта бизге кандай мамандар керек экенин айтып өтсөңүз. Өз алдыңыз. Энди казыркы талапта биз мына салык медициналык, педагогикалык мамандыктар бул ömür boyu kerek mamandıklar bolup turat. А бул экономика саласында, казыр карабызасында дүйнөсүндө өзгөрүштөрүн көп болуп жатыр. Мисалы, IT технология, компьютер, компьютерге жанагы бағдарламалар жазуу, IT-шниктер, программисттер көп керек болуп жатыр. Анан кийин карап алсаңдар мына өнеркәсиптер, үлкөн-үлкөн кәсиптер, металлургия саласындагы техниктер, солардын баары келечекте мына мамлекеттин дамуу жана салалардын көтөрүлүү сол багытта биздин мамандар көбүрөөк керек болот, кажет болот. Сондуктан да сол багытта көп мамандар дайындалыбыз керек болот. Өткөн казыр карап болсоңдар, көбүсү бурунгу багытта, анан кийин биздин багдарламаларыбызды өзгөртүүбүз керек, берип жаткан. Өткөн багдарламалар, бурунгу багыттагы багдарламалар, казыркы багыттагы багдарламаларга сәйкес келмейт. Өткөн казыр инженер бурунгу инженер эмес. Казыркы инженер бурунгу. Сиз окуу багдарламасын айтып отурсуз. Окуу багдарламасын. Казыркы инженерлерге IT технология да керек, тил де керек, тәрбие де керек, бәрі керек. А бурунгуларды өздерің білесіңдер, инженер жанағы раскопка ма бірдеңке керек болатын болса бір бағытта ғана жүретін. А қазір ол бағыттың ары қарай дамуы алдына қойылып отыр бағдарламалар бойынша. Сондықтан да бағдарламаларда да өзгеріс болып жатыр. Соның бәрін бірге игеріп алып жүру керек қазіргі жастарға. Сондықтан да бұларға қиынырақ енді қазіргілерге қарап отырсаңдар. Өйткені біздің заманның өзгерістері тез болып жатыр. Қажеттілікте мына жумуш орундарда кадрлык кажеттиктерде көп өзгөрүштөр өткөрүп жатат. Карап отурсаңдар 4 жылдан кийин башка мамандыктар кажет болот. Отбасында осунун баарлыгын акелер багдарлап билип отуруу керек го. Акелер багдарлап билип отуруп айтып отуруу керек. А бала өзү тандоо керек. Осылай болот балам, осылай болот деп тәрбиелесин, сонда берип отурса, багыттарын берип отурса айтып отурса. Кайбир жылдары казак отбасылар балаларын түгөл заңгер кылгысы келбет. Экономист кылгысы келди. Сондуктан бул мамандыктардын жанагы окуу акысы да үстөмөлөп өсүп кетти. Өсүп кеткен. Казыркы кезде кай жак? Казыркы кезде карап отурсаңыздар, мисалы техникалык мамандыктар. Ол кезде техникалык мамандыктар деген аны эч ким бармайтын. Бәрі экономист, юрист болам, бәрі бастык болам дейтин. А казыр карап отурсаң, казыр бар бастык болмай мен IT-шник болам. IT технологияда программа жазам. Кейін басқа бір фирмаға кіріп алам дағы, сол жерде программа жазып, өзім программаны ары қарай жалғастырып, өзім жұмысымды істеп жүремін дейді. Робототехника мысалы. Дүниежүзіндегі дамып жатқан салалар. Ал қазір енді қарап отырсаңдар, юрист пен экономистерге ешкім барып жатқан жоқ. Өйткені келешекте мына жаңағы IT программалар бойынша бухгалтерлер де керек болмайды, бәрін программаға жазып қоятын болса. Экономисттер де керек болмайды. Өйткені программа бойынша жаңағы цифрландыру бағыты бойынша салып қоятын болса, өздері программа беріп отыратын болады. Басшы кабинетінде тұрып алады да, компьютерден бәрін өзі көріп отыратын болады. Бүгінде санасын тұрмыс билеп алған отбасылар, енді Қазақстанның халқының басым көпшілігінде бұл мәселе бар. Болашакка болжам жасамак түгүлү эртеңки күндө калай бала чагамды багып кагам деген әүрө менен бас кайгы болуп жатыр. Дәл осы ретте әкелердің сауатын көтеруү үшін не істей аламыз? Енді әкенің жана айттым ғой, бұл әрбір лауазымдарды алсаңдар да, бұл бәрі лауазымға қарағанда ең күрделі қиын жұмыс әке деген тәрбиесі. Өйткені әркімнің қолынан келе бермейді тәрбие. Сондықтан да бұл әке деген күнде үйде балам жанында жүргеннен кейін баласы қазақта айтады ғой, әкесін көріп бала өседі, шешесін көріп қыз өседі дейді. Сондықтан да күнде әкесінің жасап жатқан ісін жаңағындай проблемаларын көре беретін болса, бала да кішкене қашықтай бастайды жаңағындай проблемалардан. Ойланып жүре бастайды. Сондықтан да мен ойлаймын, әке осы проблемаларды ашық айтып баласына
неден болып жатқанын, бұл проблемалар болмау үшін не істеу керек, қандай тәрбие, қандай білім алу керек, соның барын көрсете білсе, бала ары қарай өзі, бәрін бағытында, бәрін өзі таңдап алады. Сіздің отбасыңыз, ұрпағыңыз ұлттық тәрбиеден хабардар ғой. Қазақ тілін біле ме бәрі? Үшеуі де қазақ мектебінде бітірген. Немерелеріңізше? Немере енді әлі жоқ. Енді Құдай берсе болады деп. Олардың да тәрбиесіне атсалсасыз. Енді көргенімізді жалғастыруымыз керек қой енді. Ата бабамыздың қалған тәрбиесін осы біздің қазақ ұлтының ұлттық тәрбиесі жойылып кетпеу үшін ары қарай жалғастыруымыз керек. Көргеніміз бәрін беруіміз керек. Мүмкін қолымыздан келмегенін, не себептен келмегенін айтуымыз керек. Келешекте сенің қолыңнан осы келсін. Осынан сен біздің біз жетпеген биіктерге, жетпекке сен жет. Мүмкін барып біздің менің немеремді осылай мен сені қалай тәрбиеледім, солай тәрбиелеп, солай бағытта жіберуім керек деп тәрбие беруіміз керек. Жалпы дәстүрлі қазақ қоғамында әлсіз әке, адуынды ана деген жат. Бірақ өкінішті сол ондайларды бүгінде біздің көзіміз көріп жүр. Бұл мәселеге байланысты не айтасыз? Бұл әкелердің әлсіздігінен бе? Жоқ, заманның талабы осы болып кетті ме? Бұл мына заманның кішкене қиын талабы. Өйткені кейбіреуі кезінде білім алып үлгермеді. Өйткені қазір білімсіз, жаңағы өзінің құжатсыз жұмысқа орналасу да қиын. Бірақ соның бәрін өзінің баласына түсіндіре біріп, баласы жанына келіп көмек беріп, сол семьяны баласы екеуі бірге тіреп алға алып шықса, бұл да өте үлкен тәрбие болады. Сонда жаңағы қиыншылықтың бәрін көріп, қиыншылықтан өтіп, келешекте осындай қиыншылық менің баламда болмасын деп өзі ұмтыла бастайтын болады бала. Жалпы қазіргі еркектердің әлсіз болуы, әкелеріміздің әлсіз болуын кей ғалымдар бұлай деп болжайды. Ол бала бақшада әйелден тәрбие алды. Мектепте мұғалімі әйел адам болды. Жоғарғы оқу орнында да әйелдерден көбірек тәлім алды. Тәрбиелейтін еркектер өте аз болды дейді. Педагогика саласында шынымен ер кадрларға тапшылық бар ма? Тапшылық бар ғой енді, ол бұрыннан келе жатқан осындай тапшылық бар. Бірақ мектепте білім береді. Жоғары оқу орнында білім береді. Білімді тәрбиемен қатар береді. Да, білімді тәрбиемен қатар біледі. Екеуі бір жүреді. Бірақ осы білімді ала алатын, осы білімді алға жалғастыратын фундамент керек қой. Тастрек керек. Тастректің бәрі, фундаменттің бәрі отбасында ғой. Сондықтан да отбасынан қалай шығады, солар ары қарай олар өздерін жаңа мамандығы бойынша да мектепте де жоғары оқу орнында да игере алатын болады. Сондықтан да бәрі қанша айтсаң да айналып отбасындағы фундаментке келеді. Қазіргі кезде әкелердің беделі, абыройы, тапқан табысы, алған жалақысымен өлшеніп жүрген сияқты. Енді ол дұрыс емес енді. Мысалы, кейбіреуі әкесі жаңағы миллиондап жалақ тапса да, баланы ақшамен, жұдырықпен тәрбиелей алмайсың. Баланың тәрбиесін сатып ала алмайсың. Сондықтан да өзін көрсетіп, өзін бағытын беруің керек. Сондықтан ол дұрыс емес. Ол айтады ғой, әкесін жинаған дүниесі баласына дүние болмайды дейді. Сондықтан да әр жақсы тәрбиеленген әке өз баласына жақсылыққа ойлайды. Ол жақсылық ойлайтын себебі осы балам осы бағытта білім беріп, осы кейін осындай бала болса екен, осындай болса екен деп, осы бағытты игерсе, кейін мен көңілім орнынан шығып отырады. Мен ешқашан оған алаңдамаймын. Осы бағытты дұрыс деп тәрбие береді. Ол жақсы әке. Ал енді өзі күнін көрін, өзі көреді деп жібере салуға да болмайды. Әке болғаннан кейін әкенің борышы бар. Сол борышты әке өтсе өзі өтеу керек. Кейін сол борышын әкесін ана балаға өтеген, баласы немересіне өтеп береді. Сіздің ойыңызша нағыз әке, нағыз еркекте қандай қасиеттер болу керек? Өзін өзін аяғында тік тұру керек. Өзінің бағыты болу керек. Мүмкін барып өзінің семьясын
тәрбиелеп, өзім семьямды жақсы бір семья қылып шығарам. Шығарам деген үміт бағытта жұмыс істеу керек ол. Сонда ол жақсы әке болады. Әке өзін істесіне тиянақты болу керек. Оның кейін парасатты болу керек. Оның кейін барып баланың алдында бір бренд болу керек. Менің әкем басқа әкелерге қарағанда жақсы әкем деп жүру керек. Оның кейін барып балаларға ұрыспау керек. Сен қараш, анан баласы қандай, сен мынандайсың деп. Ешқашан үйді ұрсуға болмайды. Өйткені сен өзің балаңды өзің тәрбиелеп жатсың. Балаң өзіңнің айнаң. Да, айнаң. Соған қарағанда жаман болса да, жақсы болса да мақтап тәрбиелеу керек. Еркек намыс өлтіреді дейді қазақ. Бірақ намыссыз еркектер көбейіп кетті. Немесе намыста тек қана жаңағы өзі шыққан рудың намысы деп қана санайтындар бар. Енді бұл салада не айтам енді? Өйткені қазақта тек деген бар ғой. Тегі жақсы болса жібермейді. Дұрыс бағытта кетеді. Сондықтан да намыс деген ол мына жаңағы айтып жатырмыз ғой. Осы отбасынан кішкентай кезінен басталады. Қалай тәрбиелейсің, солай болады ол намыс деген. Ал бір күнде, екі күнде жақсылы тәрбиелеген бала кейін намыссыз бала бола алмайды. Ол адамның өзіне бойына сіңірген бір табиғи бағыттағы бір өзінің көзқарасы қалды. Өзінің мен деген сезімі болу керек қой. Ал ондай сезім болмаса, тәрбие болмаса, қайықтан намыс келеді. Келмейді. Қайдан аламыз деңізші? Да. Жақсы. Сонау Абай атамыздан бастап, қазақтың тұңғыш ағартушы мұғалімі болған Ыбырай атамыз, Ахмет аталарымыз қазақты адам қылуға асықты. Жақсы, жаман қасиеттерін саралады. Қазіргі кездегі педагогтар, енді педагог қауымның өкілі ретінде, педагогтар сол аталарымыз артып кеткен міндетті қаншалықты атқарып жүр? Қазір енді педагогтардың алдына қойылған мақсат ең күрделі бір мемлекеттік мақсат қойылып тұр. Өйткені мемлекеттің болашағы осы жас ұрпақтардың қандай білім алғаны, кейін болашақ осыларда болып тұр ғой енді. Сол бағытта, өйткені қазір қоғамда да көзқарастар өзгеріп жатыр бәрін. Сол өзгерістердің ішінде негізгісі қанша айтқанымен де ол тәрбие. Тәрбиенің бәрін жаңа айтып жатырмыз ғой, фундаментінен кейін біздің мектептерде, жоғары оқу орындарда болады. Сол жоғары оқу орындарда, мына мектептерде де мұғалімдер, негізгісі педагогтар, балаларды ашу болу керек, аша білу керек. Мысалы, әр баланың келешекте бір өзінің интеллектуалдық біліміне қарай өзінің бір бағыты болады. Мысалы, кейбіреу физиканы жақсы көреді, кейбіреу биологияны жақсы көреді, кейбіреу географияны жақсы көреді. Сол бағытты аша біліп, балаға түсіндіре біліп, соны қызықтыра біліп, бағыттап беретін болса, бұл педагогтың ең үлкен жасаған жұмысы болады. Сол бағытта жақсы жұмыс істеу керек қазір. Әр баланың өзінің орнын таба білгені, мына педагогтың ол баланы дер кезінде ашып үйретіп жібергені деп есептеу керек. Сондықтан әр педагог жібергенде жай ғана программаны оқытып жібермеу керек. Оған да бағыт беру керек. Сен осы бағытын күшті болып жатыр. Мына программаларын ары қарай жалғастыратын болсаң кейін, ғылыми жұмыс жасайтын болатын болсаң, сенен жақсы бір ғылыми зерттеуші шығады деп бағыт беріп. Елге пайдаң тиетін азамат. Пайдаң тиеді. Сен бір қоғамда орныңды өзің таба аласың, орныңды аласың деп жіберу керек. Мына жоғарғы оқу орындарының мұғалімдері айтып жатады. Бізге келген талапкерлер, бірінші курс білімгерлері әлі де өзінің бағытын таңдай алмаған, әлі де өзін өзі таба алмаған балаларды. Яғни жалпы білім беретін, орта білім беретін мектептердің жұмысына көңілдері толмай жатыр. Дәл солай ма? Енді мына қазір онысы рас енді, өйткені көбісі бағана айтып кеттім ғой, жаңағы бағытта қай жерде грант көп, қай жерге түсе аламын деген бағытпен барады. Осы білімді алып алсам кейін көрермін деп. Дипломды алып алсам? Да, дипломды алып алсам кейін көре жатам деп. Ол мысалы педагогикалық мамандыққа барады. Осында грант көп екен, енді түсу
ге болот деп. А кейин ол педагог боло алма, боло алмай ма? Жанагы мектептен айтып жатканым сол ғой, ашып жіберу керек. Сенің жақсы педагог шығады, педагогикалық мамандыққа бар деп. Мұғалімдер мектептен жіберу керек. Бұл проблема шында болған. Проблема ол өте күрделі проблема. Бұл проблеманы айтып жүрсіздер ме? Да, ол проблеманы айтып жүрсіз ғой біз енді. Министерствода бар жерде мына сондықтан да қазір педагогикалық мамандықтарға мына сапасын, дәрежесін көтеру үшін 70 балл қойды биыл. Ең үлкен қазір мысалы ұлттық университетте 65 баллмен қабылданатын болса, педагогикалық мамандықтарға 70 баллмен қабылданады. Өйткені біз монитор етіп жаңағы көргенімізде мектептен келіп осы түсіп жатқан педагогикалық мамандықтарға түсіп жатқан балалар мектепте орташа бітіргендер. Одан кейін барып балаларын алып барса қанша балл жинаған жаңағы ұлттық тесттен. Сонда жаңағы 65, 50 балдан бұрын. Аса жоғары емес. Жоғары емес. Мысалы 120 балл болған бұрын, соның 50 баллы ол ортадан төмен. Иә. Ортадан солар келіп жататын. Одан кейін барып қандай талап қоялар біз олар. Бізде енді жарайды, оларға білім беріп жібердік. Бірақ біз енді жаңағындай үшпен оқып келген балаларды педагогикалық бағытта оларды аша алмайсың. Мысалы кейбіреулері енді ол айтуға болады бұрын 7-8 жыл бұрын жаңағы қосу алу білмейтіндер математика мамандықтарына грантқа құжаттарын тапсыратын болады. Кейбіреулер өтіп кетіп жататын болады. Олар бірінші екінші курста оқиды дағы оқи алмай кетіп қалады. Біреудің орнын алып отырады. Сол орында бір жақсы бала болса, беске бітіріп келген мектепті білетін осындай мамандықта мұғалім боламын десе, ол 5 жылдан кейін бітіреді де жақсы бір мектепке барып жақсы маман болады. Сондықтан да бұл қазіргі проблема. Жалпы мына 20-шы жылы әлемді дүрліктірген коронавирус індеті біздің білім саласында қазіргі жағдайын көрсетіп тастады. Өткенде жолдауында президент те бұны атап өтті, біз дайын болмай қалдық дегендей. Иә, нақты білім саласын қадап айтты. Өзіңіз де мынау жоғарғы сыныптарға оқулық жазған адамсыз. Оқулық мәселесі бұл қашанда өзекті мәселе, қашанда қызу талқыланып жататын мәселе. Қазіргі кездегі біздің білім алып жатқан ұрпақ қаншалықты сапалы оқулықпен қамтамасыз етілген? Енді бұл оқулық көп сұрақ туындайды осы оқулық бойынша. Жылда айтатындар осы оқулықтан дер кезінде мектепке жіберілмейтіні деген сапасы. Мысалы бұрынғы кезде оқулықты жалғыз бір адам жазбайды. Мысалы бізде 7 адам болып жаздық. 7 адам болып жазғанда әр бағытты қамти аласың. Ал бір-бірін толықтырады. Да, бір адамның ғана өзінің көзқарасы жазылмау керек ол. Сондықтан да ол жазылған мысалы мектептегі оқулықтарды мектептің өзінің мұғалімдері бір топ болып сол мектепте жинап бір математика мамандығы бойынша бір топ жинап жаңағы физика химиядан жинап өздері талқылап жазып одан кейін оны бүкіл Қазақстанның педагогтары сол салада оқитын соларға талқылауға жіберу керек. Ал бүгінде бұл бизнес болып кеткен дейді. Талқылау керек. Талқылағаннан кейін ғана барып экспертизаға жіберу керек. Одан кейін экспертизадан жібергеннен кейін экспертиза тағдана талқылағандардан өзгерістер бар болатын болса, онда бәрі жиналып алып, жалпы бір талқылауға алу керек. Одан кейін барып қана жіберу керек. Өйткені бұл оқулық деген жаңағы мылтықтан атқан оқ сықылды, қайтпайды. Иә. Өйткені бір кеткеннен кейін ол программаға кіріп кетеді дағы бүкіл оқу жылы бойынша қаншама балаларды Қазақстан бойынша сол кітаппен оқытады. Ал ол кітаптың жаңағы дұрыс емес мазмұны оқып алады. Сонда біз оқулықтар бар. Онда оқулықтар бар. Сонда біз өзіміз дұрыс бағыт бермей жатқанымыз болады ол. Вот соны қазір талқылауға алып жатқан мәселе сол. Мысалы бұрынғы оқулықтар біз айтып жатамыз, мысалы математика, химия, физикадан бұрынғы оқулықтардың өзгерісі жоқ қой қазір. Олардың тегі өзгеретін формалары өзгерген жоқ. Ал біздің қазіргі мына тарих, әдебиет бұны жақсылап талқылау керек. Оны
Осы салада жүрген мамандар талқылау керек. Осы салада жетекшілік етіп жүрген еркектер, әкелер талқылау керек, көтеру керек. Солай ғой. Мысалы, жаңағындай мұғалімдер жазады. Мұғалімдердің өздері Қазақстан бойынша талқылау керек. Талқылағаннан кейін осылай бір қоғамға жіберіп көру керек. Қоғам не айтады? Қоғамда мына ата-аналар бар, аталарымыз бар. Сол кісілерде әй балаларым мына жер дұрыс емес шығар деп өздерінің көзқарастарын айтуы мүмкін. Неге дұрыс емес деген себебін дәлелдеп беретін болса мұғалімдерге, ол сынық дұрыс болатын болса оны өзгерістер жасау керек. А бізде 5-6 адам жазады, экспертизадан өтеме өтпей ма ешкім білмейді. Одан кейін барып оқулықтар жаңағы шығарылуға жіберіледі. Ол фабрикаға шығарылу фабрикасына жеткеннен кейін бітті ол кетеді. Конвейерге түсіп кетеді дағы Қазақстан бойынша мектептерге жіберіледі. Жаңа өзіңіз айтып отырған өз пікірін білдіру керек аталар, әкелер. Бірақ өзіндік пікірі жоқ аталар, әкелер көбейіп кетті дағы. Енді қоғамның бәрі ондай емес қой енді. Қоғамның бәрі ондай емес. Сондықтан да олар азайу үшін осындай тарту керек. Өзінің көзқарастарын білдіре алатын қылып жағдай жасау керек. Олар бізге қоғамға жаңағыдай кітапты, несін, сұрақтарын талқылауын керек жоқ ол кісілерге. Өздерінің семьясында осы проблемалар талқылай алатын болса, сол семьяда осыны айта алатын болса, ол да жеткілікті бізге. Енді әлсіз әкелердің көбейіп кетуі себебіне тоқталайықшы аға. Бұның педагогикамен байланысы бар ма, жоқ па? Енді бар. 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 Өйткені әр жағдай болады. Адамзатта, анда семьяда әр жағдай болады. Қазақстанда жұмыс істейтіндердің ішінде ең қуатты, ең үлкен армия бұл педагогтардың армиясы. Шындап алып келгенде. Сондықтан еліміздегі әрбір оқиғаға, әрбір олқылыққа педагогтардың тікелей, болмаса жанамалай қатысы бар. Солай ғой. Бар, бар. Сондықтан да жаңағы әлсіз деп жатқан себебін чай ғана бір мысал алайық. Мысалы жаңағы айтады ғой кезінде, әкесі бар адам әкесімен бірге барып тойға төрге шығара алады, әкесі жоқ адам тойға барып босағада қарап тұрады дейді. Енді былай қарасаң, ол әкесі болса да, жоқ болса да шешесі бар. Шешесінің тәрбиесі де күшті бола білетін болса, сол тәрбие арқылы өзін орнын табуға білетін болса бала, ол жаңағы тойға да барады, төр ала алады, өзін қоя білсе қоғамда. Жаңағындай мекемелерде де бастық бола алады. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жаңағы тәрбиенің фундаменті. Әлсіздікке алып келетін де сол. Сондықтан да бір жақсы тұрған үйлер фундаментіне күшті болса, қаншама ғасырлар тұрады. А фундаменті жаман үйлерді өздеріңіз білесіздер, ол 5-6 жылдан кейін құлап қалады. Сондықтан да әр адамға мінез болады. Сол мінезге тұрақтылықты енгізу керек. Ол тұрақтылық тәрбие арқылы әке шешесінен келеді. Бұған дейінгі біздің хабарымызға келген қонақтар нағыз еркек болашақта елін алға сүйрейтін әке болу үшін мектептерде, анау балабақшаларда салт дәстүр басқа-басқа бағыттағы сабақтар өтілуі керек деді. Жоғарғы оқу орындарында бұндай мәселе бар ма? Ондай мәселе бізде жоқ жоғары оқу орында. Өйткені біз өзіміздің бағдарламаларымызды өзіміз шешеміз, қай бағытта болу керек. Одан кейін өзіміздің мұғалімдер жазады бағдарламаларды. Біздің әр пән бойынша, әр бағыт бойынша, сондықтан да әр мамандық бойынша. Сондықтан да мысалы қоғамға керек бағыт болатын болса, біз сол өзгерістерді өзіміздің оқу процесіне енгізіп отырамыз. Бізде ондай жаңағыдай дей тұрғанмен айтады да, мынау жақсы маман қып шығаруы мүмкін жоғарғы оқу орын, бірақ жақсы әке жақсы ана болуға тәрбиелей алмайды. Мұндай бір қоғамдық жұмыстар бар шығар мүмкін. Енді қоғамдық қанша жұмыс болса да, әке мен ананың тәрбиесін ешкім алмастыра алмайды. Ол қанша айтсақ та, қанша тұрсақ та,
Әке мен шешенің тәрбиесі ол әке мен шешенің тәрбиесі. Оны ешкім алмастыра алмайды. Біз үйрете аламыз. Бірақ ол кейін соны қалай іске асырады, асыра алмайды, оны біз білмейміз. Бірақ жұмыссыз деп жүрген әкелер, аналар, балаларын анау 2 жас, 3 жасынан бастап балабақшаға береді. Одан ары қарай жаңағы білім беру, тәрбие беру процесі бүкіл қоғам мекемелер жүзеге асырып жатыр ғой. Шындап келген кезде 3 жасқа дейін берілген тәрбие, одан ары қарай берілген тәрбиені толтыра алмай қалады ғой. Толтыра алмайды. Өйткені бұлардың кішкентай өзінің сана сезімі бар кішкентай кезіндегі. Қанша игере алады, қанша пәндерді игеру керек, тілді қанша тілді игере алады, қай жастан бастап игереді, бұның бәрі методикасы бар ғой. Сондықтан да әр уақыттың өзін кішкене ғана жіберіп алсақ, оны қайтара алмаймыз. Ол вакуум болып қалады. Ол сол вакууммен келешекте жоғарылай береді, жоғарылай, бірақ ана вакуумның орнына ешкім толтыра алмайды. Ол сол адамдағы 100%-дық вакуумның бір 10-15%-ы жетіспей тұратын болады. Сіз 6000-нан астам баланың әкесісіз, былайша алған кезде. Жетісу университетінде 6000-нан астам студент оқиды. 6035. 6035. Олардың болашақта жақсы әке болу үшін сіздің жеке қандай үлгіңіз бар? Біздің енді үлгіміз солардың алдына шығып сөз сөйлегенде дұрыс бағыт беру. Өнеген барып олардың бізге көз қарасы, бізге сенімділікпен қарау керек. Біз соған ұмтылабыз. Олар біздің айтқан бағытымызды, біздің айтқан сөздерімізді игергенде, олар бізді как бір кәсіби, профессионал, педагог ретінде қабылдау керек. Бұлардың айтып отырғандары дұрыс ағалардың деп. Сондықтан да осы мақсатта біздің жоғары оқын педагогтарды өздерін жоғары деңгейде ұстауы керек. Жоғары деңгейге өздерінің интеллектерін жеткізуі керек. Сонда ғана біздің жаңағы студенттеріміз қарап, қазіргі жастар енді бәрін қарастырып салыстырып отырады ғой. Сондықтан да оларға үлгі бола білуіміз керек. Қазақтың сөзі бар, молданың айтқан істе, жасаған істеме дейтін. Жалпы білім саласы коррупцияға көп батқан салалардың бірі, оны статистикалық көрсеткіштерде дәлелдейді. Ал егер студенттердің алдына шығып, бұлайынан істеу керек, бұлайынан істеу керек деп, бірақ өзісі өзінің айтқан сөзімен қабыспай жататын педагогтар болсашы? Олар отставкаға кету керек. Олар басқа жерде өзінің орнын табу керек. Өйткені жоғарғы оқу орнының педагогтарының өзінің статусы бар, өзінің орны бар. Өзінің жаңағы білімге деген, салаға деген сіңіретін өздерінің орны бар. Сол орынды олар түгел өзінің жаңағы кәсіби білімімен орындау керек. Сондайларды болдырмас үшін не жасап жатырсыз? Сондайларды болдырмас үшін біз қазір енді жылда мына былтыр 20%-ға, биыл қазір осы 40%-тен тағы 20%-ға нелерін көтеріп жатырбыз. Айлықтарын көтеріп жатырмыз. Өйткені кейбіреулері ондайға жаңағы айлық жетпей қалып, қиналып қарып, бір жағдайда болып қалғанда тек аттап кетеді. Жемқорлыққа байланып қалады. Сондықтан да ондай болмас үшін одан кейін барып біз өзіміз мұғалімдерге бәріне түсіндіріп жатырмыз. Зам бар, болмайды деп. Одан кейін барып әр мұғалім түсіну керек. Бұл да біреудің балалары оқып жатқан. Өзінің баласы қалды біреудің балалары. Өзінің қазағы шындап келгенде. Сондықтан да көзқарасы өзгеру керек олардың. Бұлар да өзіміздің балалар деп санау керек. Әке әрқашан әділ болу керек. Сіз басқарып отырған үлкен шаңырақта сол әділдік болса, онда бәрі де дұрыс болады. Солай ғой. Солай. Бір қалыпты болу керек. Ешқашан педагог деген өзгермеу керек. Екі жүзді болмау керек. Шындығын айту керек. Қуат Маратұлы, біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне жетті. Сұхбатыңызға алғыс білдіремін. Еңбегіңізге табыс тілеймін. Рахмет. Білімдінің алды жарық, білімсіздің түбі ғарып дейді халықтан алға.
Яғни бүгінгі күні білім бірінші орында. Дей тұрғанмен біз тәрбиенде ұмытпауымыз керек, қадірлі әкелер. Эфирде болған әкелердің әңгімесі. Жетісу арнасынан жексенбі күні жіберіп алмаңыздар.